Екібастұз қаласының тұрғыны 43 миллион теңгеден астам қаражат жымқырып, заң алдында жауап беретін болады. Азамат кінәсін мойындап отыр. Оған 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалып отыр. Тілшіміз айтсын. 2022-2023 жылдары А есімді азамат алдау немесе сенімді теріс пайдалану жолу арқылы ақшалай қаражатты жымқырумен айналысқан. Ол туыстары мен достарына өзінің таныстары арқылы пәтермен үй сатып алу, теңгелерге қатысу арқылы пайда табуды ұсынған. Осылайша жалпы сомасы 43 миллион теңгеден астам қаражатты қолды қылып қажеттіліктеріне жұмсаған. Сот аның кінәсін толық мойындауын және шын жүректен өкінуін, жүктілігін, төрт кішкентай баласының болуын, оның ішінде біреуі мүгедек екен, және тұрғылықты жері бойынша оң мінезделуін ескере отырып, оған заңмен көзделген ең төменгі жаза, атап айтқанда 5 жыл бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады. Сот жазаны өтеуді кейінге қалдыруға негіз көрмеді. Өйткені А ұзақ уақыт бойы бірнеше рет ауыр қылмыс жасап, келтірген зиянды өтемеді. Жәбірленушілер оны бас бостандығынан айыруды талап етті. Сондай-ақ жас балалардың әкесімен қалғаны анықталды. Үкім заңды күшіне енген жоқ.